Алейкум. Кеш шарық тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Юлия Кушнарева. Және Құрманбек Жұмағали. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев президент іс басқармасының медициналық орталығында болып, жоспарлы профилактикалық медициналық тексеруден өтті. Мемлекеттік басқару органдарының қызметкерлеріне медициналық қызмет көрсететін орталық ең заманауи құрал жабдықтармен жарақталған. Дәрігерлерді жоғары білікті мамандар. Денсаулығын тексергеннен кейін президент барлық мемлекеттік қызметкерлерді өзінен үлгі алуға шақырды. Әрі ол үшін қыруар қаржы жұмсап, шетел асудың қажет жоқ, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ол Астанада бой көтерген ірі медициналық орталықтар түгелде ең заманауи жарақтармен қамтамасыз етілгенін айта келе, барлығына денсаулықтарын осында өзіміздің Қазақстанда тексеріп, емделуді ұсынамын, деді. Сегодня я прошел контрольное плановое годовое обследование. Бүгін мен президент іс басқармасының орталық емханасына келіп, денсаулығымды жоспарлы түрде жасалатын жылдық тексеруден өткіздім. Біздің барша шенеуніктерімізге, әсіресе басшылық қызметтердегі азаматтарға да осылай істеуге кеңес беремін. Министрлер мен әкімдер және басқалар жыл сайын осындай тексеруден өтулері қажет. Бұл өздеріңізге пайдалы. Егер қандай да бір ауру сырқаудың алғашқы белгілері байқалып жатса, ертерек біліп емделе аласыздар. Ал дендеріңіз сау болса, тіптен жақсы. Все индикаторы здоровья президента. Президент денсаулығының барлық көрсеткіштері, атап айтқанда холестерин, триглицерин, қандағы қант деңгейі, гормондар барлығы қалыпты. Бұл бізге президенттің денсаулығы өте жақсы деп сенімен айтуға мүмкіндік береді. Бұл президенттің өз денсаулығына дұрыс мән беруінің, жаман әдеттерден аулақ болып, дұрыс тамақтануының және тұрақты дене шынықтыру жаттығуларын жасауының нәтижесі деп білемін. Шынын айтқанда денсаулығы осындай жастарды біз қазір әскер қатарына шақырамыз. Честно говоря, с таким... Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігі басшысының орынбасары Талғат Данақовтың төрағалығымен Қазақстан президенті жанындағы құқықтық саясат жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Онда корпоративтік дауларды жеңілдетіп шешу институттарын одан әрі дамыту тұжырымдамасы қарастырылды. Сондай құқықтық саясат жөніндегі кеңестің биылғы жұмысы қорытындыланып, келер жылғы жұмыс жоспарының жобасы мақұлданды. Жаңаөзендегі оқиға кезінде қаза тапқандардың отбасына 1 миллион жарақат алғандарға 500 мың теңге көлемінде өтемақы төленеді. Бүгін Мұнайшылар қаласына келіп жергілікті жұртпен кездескен Самұрық-Қазына әл-ауқат қорының басқарма төрағасы, үкіметтік арнайы комиссиясының басшысы Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Жаңаөзеннен Дархан Әбдуахит хабарлайды. Үкіметтің мұнайшыларды жұмысқа орналастыру туралы ұсынысын қабыл алған тұрғындар бар. Мұны бүгін барлау өндіру компаниясының басшысы Али Гайдарбаев жеткізді. Еске сала кетейік, Жаңаөзенге елбасының сапары кезінде жұмыссыздардың мәселесін толық шешу үшін өзен мұнайгазының қасынан өндіріс орны ашылатынын айтқан болатын. Бұдан бөлек Жетібайда тағы бір мекеме құрылады. Сонымен қатар индустриалды инновациялық бағдарлама бойынша басқа облыстарда ашылып жатқан кәсіпорындардан жаңаөзендіктерге орын беріледі. Жұмысқа шығыңдар деп отырмыз. Кешегі біз ұсынысымызды бердік. Керек болса оқытайық, керек болса жұмыс берейік, керек болса жаңа технологиялық фирма құрайық, басқа жер оқиым десеңдер, барып жұмыс істеймін десеңдер, оны да жасайық. Бүгінгі кездесу кезінде Жаңаөзен тұрғындары елбасына тағы бір өтініш білдірді. Олардың айтуынша қаладағы коменданттық сағатты белгіленген мерзімнен ерте тоқтатпау қажет. Қалашылық тәртіпті нығайту және жалпы тұрақтылықты сақтау арқылы тұрғындар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында енгізілген төтенше жағдайды мерзімінен әрі қарай созуды өтінеміз. Тағы бір жаңалық, халықтың мұң мұқтажын үкіметтік комиссияға тікелей жеткізіп отыратын қоғамдық топтар құрылады. Халықтарға, адамдарға түсіндіру керек. Неге бір бұзықы бұяқта қамау керек? Бәрдеріміз бірігіп, бір адам ұстап, қол ұстасып жұмыс істеуіміз керек. Сонда тәртіп болады, сонда қаламыз да өзгереді. Бізді өзгереміз қаламен. Соған бәрдеріңізді шақырамын сіздерді. Бұл бүлінген заттардың бәрін орнына келтіреміз. Қалада басқа жаңағы заттардың бәрін шешеміз. Қазір қаланы қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Жылдың аяғына дейін зақымданған бүкіл полиция бекеттері келесі жылдың наурызына дейін жергілікті әкімдік сияқты маңызды нысандар пайдалануға беріледі. Ал коммерциялық ғимараттардың құрылысына қоғамдық қордан қаржы қарастырылады. Қолды болған жекенің тауарларын қайтадан қалпына келтіру үшін даму қоры жеңілдетілген пайызбен кәсіпкерлерге несие ұсынатын болады. Жаңаөзеннен Дархан Әбдуахит және Рамиль Қожабаев хабар агенттігі.
Бүгін Алматыда бас қосқан белгілі саясаттанушылар өздерінің сайлауалды зерттеулері мен болжамдарын жариялады. Сайлау науқаны басталғалы бері елімізде екі әлеуметтік сауалнама жүргізілген. Алғашқы сауалнаманы Демократия институты 1997 мен 19 аралығында өткізген. Бұл зерттеу кезінде сауалнамаға қатысқан Қазақстан халқының 57.5% сайлауға баратындарын жеткізген. Екінші сауалнаманы әлеуметтік саяси зерттеулер институты жүргізген. Бұл институт мамандары бұрынғы жылдармен салыстырғанда биыл қазақстандықтардың саяси белсенділігі өскенін айтып отыр. Сондай-ақ зерттеу кезінде халықтың көпшілігі Нұр Отан партиясына сенім артатыны белгілі болған. Мәселен, сұралғандардың 80.5% билік партиясына дауыс беретіндерін айтса, 7% Ақжол демократиялық партиясына, 2.14% жалпыұлттық социал-демократиялық партиясына, 2% коммунистер партиясына, 1.11% әділет партиясына қолдау білдіретіндерін жеткізді. Ал қалған партиялар 1%-дан да төмен балға ие болған. Басқосуға жиналған сарапшылар сайлау жеңісіне қатысты әртүрлі болжам айтады. Бірі бұл сайлауда Нұр Отан мен Ақжол айқын жеңіске жетеді десе, екіншілері Қазақстанның халықтық коммунистік партиясына да парламенттен орын беруі мүмкін деген пікірде. Бізде жалпы мынау сайлау мәдениеті қалыптасып келе жатыр Қазақстанда. Біздің халық та саяси партияларда осы парламент сайлауын өте бір әділ өткізуге тырмысады ғой деп ойлаймын. Әзірше саяси партиялар өте қызу жұмыс жүргізіп жатыр және олардың жұмысы Қазақстан халқының саяси мәдениетін тәрбиелеуге, жалпы еліміздегі мына демократиялық үдерістерді күшейтуге өзінің ықпалын тигізеді деген ойдамыз. Бүгін Астанада Қазақстан Республикасы парламенті мәжіліс депутаттарының кезектен тыс сайлауын бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссия сайлауға қатысатын партия өкілдерін жинап дөңгелек үстел өткізді. Онда қатысушылар сайлау заңнамасының мүлтіксіз сақталуын, заң бұзушылығы анықталған жағдайда бірлесе әрекет етуін, сондай-ақ сайлау науқаны кезінде қолданылатын тәсілдерге барынша жауапкершілікпен қарауын сөз етті. Сондай-ақ Руханият партиясының бұрынғы басшысы Алтыншаш Жағанованың мәлімдемесіне қатысты пікір білдірген орталық сайлау комиссиясының мүшесі Марат Сәрсен Баев ресми түрде арыз түспегенін айтты. Руханият партиямен байланысты Жаганова өзінің бір айтқан сөздері бар еді. Неге кейбір сол руханияттың басшыларына өздерінің несі келіспегендігін айтқан екен. Оны бірақ біздің орталық комиссия, орталық сайлау комиссиясына арыз түскен жоқ. Мен өзім бетіме қарағанда, мен өзімше қарағанда ондай ешқандай арыз көргім жоқпын. Ондай арыз болса, мен ойлаймын да, мына орталық комиссияның мүшелері коллегиялық ретінде қарап өзінің пікірін айтады. Бүгін орталық сайлау комиссиясы Қазақстан халқы ассамблеясы сайлайтын парламент мәжілісі депутаттығына кандидаттарға республикалық бюджеттен берілетін қаржы көлемін белгіледі. Қабылданған қаулыға сәйкес мемлекеттен әрбір кандидатқа үгіт насихат шаралары үшін 477 мың теңгеден бөлінетін болды. Бұған қоса орталық сайлау комиссиясы 4 халықаралық ұйым мен 15 шет мемлекеттен тағы 145 байқаушыны тіркеді. Сондай-ақ бүгін комиссия төрағасы Қуандық Тұрғанқұлов ТМД елдері байқаушылар миссиясының жетекшілерімен кездесті. Сұхбат барысында алдағы сайлауға дайындық барысы және байқаушылардың қызметі талқыланды. ТМД өкілдері алдағы сайлауға үлкен мән беретіндіктерін жеткізіп, өз жұмыстарын лайықты деңгейде атқаруға дайын кендіктерін жеткізді. У нас готова для аккредитации в качестве. Біздің қолымызда 200 байқаушыны аккредитациялау жөнінде анкета бар. Қазір біз өз адамдарымызды Қазақстанның аймақтарына бөліп жатырмыз. Жер-жерлерге байқаушылар барып, сайлауға дейін және дәл сайлау күні жұмыс істейтін болады. Нұр отандықтар сайлаушылармен кездесуін Алматы облысында жалғастырды. Нұр отан партиясы республикалық сайлау алды штабының өкілдері Қазақстан 2017 мақсаттар тұғырнамасының басым бағыттарын өңір тұрғындарымен және спортшылар қауымдастығымен талқылады. Ол спортшылардың халықаралық деңгейдегі жарыстарда ең жоғары сатыдан бой көрсеткен кездері аз емес. Солардың бір тобы Талдықорғандағы дарынды балаларға арналған спорттық мектеп интернаттың түлектері. Қазақстанның көптеген танымал спортшылары Нұр отан партиясының мүшелері, олимпиада чемпиондары Ольга Шишигина, Юрий Мельниченко және Ермахан Ибраимовтың есімі мемлекет үшін мақтаныш болса, жастар үшін үлгі өнеге. Олар спорт мектебіндегі жас талапкерлерге Нұр отанның спорттық бағыттағы ауқымды жоспарлар жайында айта келіп, ересектер арасында 25%-ға дейін балалар мен жасөспірімдер арасында 12%-ға дейін спорт өнеріне қамту мақсатының қойылып отырғанын жеткізді.
Казахстан Республикасының президенті Нұр Отан партиясының басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев спортқа өте жақсы көңіл бөліп отыр. Өздеріңіз білесіздер, Нұр Отан партиясы спортты жақсы қолдайды. Нұр Отан партиясының программасында да жақсы жазылған спортты қолдап, алдағы уақытта да дамыта беретіндер. Осындай кездесу Ақсу ауданындағы Қызылағаш ауылында да өтті. Өткен жылы бұл елді мекен ауыр жағдайды бастан кешкен болатын. Штаб мүшелері жаңарған ауылдың адамдарымен кездесті. Қазақстанның патриоттары партиясы елімізде шағын және орта кәсіпкерлік дамуына барынша қолдау көрсетуге мүдделі. Бұл туралы партия белсенділері Шымкенттегі Қорғасын зауытының жұмысшыларымен, заң колледжінің оқушыларымен кездесуде айтты. Партияда мәжіліс депутаттығына 20 үміткер тіркелген. Сайлауалды тұғырнамасында негізгі үш бағытты ұстанып отыр. Ол елдің рухани өмірі экономикалық өркендеу және экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Бүгін Шымкентте студент жастармен кездескен партия өкілдері сондай-ақ болашақ парламентте қоршаған ортаны қорғауға қатысты заң актілерінің мәселесін қайта қарау керек деген пікірлерін жеткізді. Партия белсенділері бұл күні сонымен қатар Оңтүстік полиметалл акционерлік қоғамының жұмысшыларымен де кездесті. Әңгіме барысында өндірісте экологиялық қауіпсіздікті сақтау мәселесі сөз болды. Ел аумағында жұмыс істейтін шетелдік инвесторлардың экологиялық талаптарды орындауын мұқият қадағалау керектігін айтты. Біздің басты приоритеттер өзіңіз біліс, экология мәселесі, экологический безопасность деп айтып жатырмыз да. Одан кейін біздің экономиканы да одан ары көтерілу. Қазір ең бірінші білесіз ғой, бұл дүниеде адам, біздің байлығымыз халық, адам. Оның құнды е, денсаулығы адамның, құқы адамның, адамның қауіпсіздігі, өзіңіз көріп, оның бәрін дұрыстап, ары қарай дұрыс жолға салу керек. Бүгін руханият партиясы атынан парламент депутаттығына үміткерлер Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындарымен жолығы партияның сайлауалды бағдарламасымен таныстырды. Руханияттықтар ұлттық құндылықтарды алғашқы кезекке қояды, әсіресе ауылдың әлеуметтік экономикалық мәселесі. Оның ішінде дәстүрлі мал шаруашылығы мен сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуді қолға алмақ. Ауылдың мәдени тұрмыстық деңгейін көтеру үшін ауыл шаруашылығынан бөлек ауылды дамыту министрлігін құруды жоспарлап отыр және ел жастарын отансүйгіштік пен патриоттық халықтық рухта тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлмекші. Жалғыз біздің ғана партияда бар, сол бағдарламамызға енген ауылды дамыту министрлігін ашу. Ол тек ауылдың шаруашылығы емес, ауылды дамыту. Ол дамыту дегенде денсаулығы, білімі, соның әлеуметтік жағдайы осымен ғана айналысады. Шаруашылығымен емес, анау егінді жырту керек, анау мынау емес. Техникасы тек дамыту мақсатымен айналысады. Бұл енді бұрын бізде болмаған нәрсе, ол енді басқа жақта шетелдерден барып, соның барлығын жаңағы көріп, үйреніп, өзімізге қазақы менталитетімізге қарай оны жасап аламыз. Кино түсіріп жүрмін ғой, негізінен жастарды патриотизмге, елін, жерін сүюге тәрбиелеу бағытта түсіріп жүрмін, бірақ ол киноның әсері болғанмен, бірақ бұл нәрсені мемлекеттің қолдауымен жүйелі түрде жасау керек. Сонда ғана біз патриот жастарды тәрбиелеп шығара аламыз. Егер мен парламентке барып жатсам, осы мәселені қояр едім. Ақ жол партиясы отандық экономиканың жаңа бағыттағы үлгісіне көшуді ұсынады. Бүгін ақ жолдықтардың ұйымдастыруымен өткен дөңгелек үстелге отандық кәсіпкерлер қатысып, өзара ой бөлісті. Ақ жол партиясы шағын және орта бизнестің дамуына кешенді шаралар атқаруды ұсынып отыр. Олар интеграциялық процестерді қолдайды, бірақ отандық тауар өндірушілерге арнайы жеңілдіктер жасалу тиіс деп санайды. Жеке кәсіпкерлікті өркендету бағытында ұлттық даму институттары қызметіне парламенттік мониторинг енгізу керек. Ол бизнестің дамуына мемлекеттен бөлінген қаржының кейін әрі мақсатты жұмсалуын тексеріп отырады, дейді ақ жолдықтар. Бірхан Нұрмұхамедовтың пайымдауынша, орта және шағын бизнесті 3 жылға дейін ұжымдық және қосымша құн салығынан босатылған дұрыс. Бұл отандық орта және шағын бизнестің жаңаша қарқынмен дамуына жол ашпақ. Біз мынау сайлау алдындағы тұғырнамамызда ең үлкен бөлігі мынау экономикаға мәселеге байланысты блогы болатын. Бұл блогта біз кәсіпкерлерді қолдау, салық саясаты қандай болу керек деген өзіміздің ұсыныстарымызды айттық. Біздің ойымызша осы Қазақстанда қазір кәсіпкерлікке деген үлкен қолдау көрсету қажет. Себебі мынау алдымыздағы келе жатқан кризиске ең бірінші қадамымыз ол біздің өзіміздің кәсіпкерлеріміз, жалпы азаматтарымыз және қарсы
сәркет жасау үшін өзің күшіне, өзің ресурсына сену қажет деп ойлаймыз. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының мүшелері сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын бүгін солтүстік Қазақстан облысында жалғастырды. Кездесуде еліміздегі ұлтаралық татулықты сақтау мәселелері, кедейшілікпен, жемқорлықпен және жұмыссыздықпен күресу, әлеуметтік тұрмыстық жағдайлар туралы айтылды. Тіпті еліміздегі саяси партиялардың және бұқаралық ақпарат құралдарының жұмыс туралы да әңгіме қозғалды. Партия белсенділері тұрғындардың сауалдарына жауап беріп, кейбір мәселелерді шешу жолдарын да ұсынды. Біздің халық кеңінен біледі, біздің бұрынғы өзіміздің істеген жұмыстарымызды, өзіміздің айтқан сөздерімізді, оны қалай орындағанымызды. Сондықтан сенім бар, біз енді халықтың дауысын кеңінен жинауға. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партияның тізімі бойынша Республика парламенті мәжілісінің депутаттығына үміткер болып тіркелгендердің бір тобы Талдықорғанға келді. Олар Жолдасбеков атындағы академияның оқытушыларымен және студент жастарымен кездесіп, сайлау алды бағдарламалары жайында баяндап берді. Оқу орнындағы кездесуде байыпты түрде әңгімелесіп, сұрақ-жауап арқылы диалог құру біз үшін өте ыңғайлы деді. Кездесуге келген партия өкілдері, парламенттен орын алатын болсақ, біз халықтың ойында жүрген көп мәселені шешуге атсалысамыз. Өйткені біз парламентке әрбір қазақстандықтың мүдесін қорғау үшін барамыз деп, деді партиятынан сөз сөйлеген үміткерлер. Баспана, медицина, білім беру, шағын және орта бизнес, несие. Біз солардың бәрін зерделеп, көпшілікке ыңғайлы жағдайға келтіруге күш жұмсаймыз, деді жалпы ұлттық социал-демократтар. Бүгін астанада Қазақстан халықтық коммунистік партиясының орталық сайлауалды штабы қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Партия қызметкерлері нөмірі 56-шы мектеп-лицейінің әлеуметтік аз қамтылған және жетім балаларға жаңа жылдық тәттісі бар қорапшаны табыс етті. Мұндай игі шара бір реттік емес, дейді партия белсенділері. Ұйымдастырушылар әлеуметтік аз қамтылған отбасына қуаныш сыйлау партия ұстанған әлеуметтік бағыттардың бірі екенін айтады. Сондай-ақ бүгін партияның сайлауалды үгіт көлігі Өскемен қаласына жетті. Коммунистер бұған дейін Семей, Шемонайха, Бородулиха аудандарына барып халықпен жүздесті. Өңірдегі халықпен, кәсіпорын ұжымдармен кездескен коммунистер стратегиялық маңызды қуат көздері мен көліктерін ұлттық етіп өзгерту қажеттігін айтады. Білім мен медицина саласы да қолжетімді әрі тегін болу қажет, дейді олар. Ендігі кезекте партия белсенділері Шығыс Қазақстанның Зырян және Риддер сияқты өнеркәсіптік аудандарына ат басын бұрып, көптің көкейкесті мәселесін тыңдамақ. Халықтық мәселені парламенттің биік мінберіне жеткізу біздің бас жоспарымыз, дейді олар. Каждый человек. Мемлекетте тұрып жатқан әр адам саяси партияны таңдауға құқылы. Бізде 8 партия және олардың халыққа ұсынып отырған өз тұғырнамасы бар. Дегенмен парламентке халық таңдаған, халықтың мұңын айтатын партияның келгенін қолдаймын. Ауыл партиясының сайлауалды үгіт-насихат шаралары Павлодар облысының елді мекендерінде асқан белсенділікпен жүргізілуде. Партия өкілдері өздеріне ауыл тұрғындарының зор қолдау көрсететініне сенімді. Жерді шаруалар игілігіне беру және ауыл еңбеккерлерінің зейнетақысы мен жалақысын жоғарылату ауыл партиясының басты тезистерінің бірі. Партия белсенділерінің пікірінше, қазіргі таңда қалалық жер мен ауылдық жерлерде жұмыс істейтін педагогтар және дәрігерлер арасында әлеуметтік теңсіздік бар. Олардың айтуынша, ауыл үшін аса қажетті мұндай мамандардың жалақылары 150 мың теңгеден кем болмауы тиіс. Ал зейнеткерлер мен еңбек ардагерлері кемде-кенде 50 мың теңге зейнетақы алуы керек. Кездесулер өте қызық өтіп жатыр. Мынау халықтың ынтасы ауыл партиясына өте зор. Сондықтан да біздің қазақстандықтардың барлығы осы біздің ауыл партиясына дауыс береді деп мен соған сенемін. Маған ауыл партиясы ұсынған бағдарлама өте ұнады. Өйткені олар әсіресе ауыл тұрғындары мүдделерін қорғайды. Олардың тұғырнамасындағы айтылған мәселелердің бәрі дәл бізге қатысты. Және ол президент саясатына да қайшы келмей, үйлесіммен қарастырылған. Бүгін Алматыда Әділет партиясының белсенділері поколение зейнеткерлер қозғалысының өкілдерімен кездесті. Әділеттіктер аталған қозғалыспен бірге зейнеткерлердің өмір сүру деңгейін жақсарту мақсатында Қазақстан Республикасының зейнетақымен қамтамасыз ету тұжырымдамасын даярлау мәселесін қарастырды. Күнкөріс минимумы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері мен пәтер иелері кооперативтерінің жұмысы талқыланды. Егер де біздің партия ертең парламентке келетін болса, біз сенімдіміз, біз жетеміз. Өйткені мінекей поколение бар. 7-8 тәуелсіз
кәсіподақтар бізбенен бірігіп жатыр. Егер де әділ сайлау болатын болса, біздің партияның азаматтары міндетті түрде парламентте болады. Ең алғаш көтерілетін мәселеміз ол зейнеткерлердің мәселесі болатынына оған біз сөз береміз. Сонымен бірге партия төрағасының орынбасары Уәлихан Қайсаров бастаған бір топ өкілдер Ақтөбеде жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студент жастарымен кездесті. Жастар мәселесі бұл саяси ұйым тұғырнамасының басым бағыттарының бірі. Жастар арасындағы жұмыссыздықты жою, тегін білім алуға қол жеткізу туралы ой өрбіт. Әдет партиясы төрағасының орынбасары Мұсағали Дуанбеков бастаған ұжымда Астанадағы балабақшалардың бірінде болып ата-аналармен жүздесті. Партия жастар тәрбиесіне аса мән беріп отыр. Олар елімізде балабақшалармен қамту мәселесін алға тартты. Елікпен қаза тапқан қостанайлық аға лейтенант Медет Досымханов айбын орденімен марапатталды. Енді оның есімі қызметін атқара жүріп қаза тапқан облыстық ішкі істер қызметкерлерінің қаралы тізіміне енді. Аға лейтенанттың айбынды ерлігі туралы сыр шертсек. Ширек ғасыр ішінде қызмет бабымен жүріп, 56 қостанайлық полицейлік қаза тауыпты. Амал нешік, енді оның аяулы бейнесін жақындары суреттен ғана көре алады. Өмірде түңілуді білмейтін ақ жарқын азаматтың жарқырап тұрған жанары қандай нұрлы болса, жаны да сондай шуақты болған деседі. Бұл ғажап адам болатын, өмірді құлай сүйді. Балаларын шексіз жақсы көретін, әрі жауапты әке болды. Медет мына кабинетке 2 жылдай ғана жұмыс істепті. Ол Таран аудандық ішкі істер қызметінің қылмыстық полиция бөлімінде басшылық қызмет атқарды. Талай қылмыстық ұрықтап, талай ұрлық пен өлімнің бетін ашты. Асқан жауапкершілік пен еңбекқорлық қасиеттері оның 28 жасында жауапты қызмет атқаруына септі кетті. Мен оны жастайынан білем, ұйымдастырушылық қабілеті өте жоғары, сауатты жігіт болатын. 4 сәуір күні Медет Досымханов Нива қызмет көлігіне отырып, Барымташы Досановты ұстау үшін көршілес ауылға аттанады. Мінекей олар әріптесімен күдіктінің үйінің жанына келді. Алмат Хамитов жедел полицейлік топтың құрамында болатын. Досанов асханада отырып, жүген тігіп отыр. Оған көлікке отырыңыз деп едік, ол бірден бас тартты. Бізге бағынбай, барын салды. Полицейлер қылмыскерді Нива автокөлігіне әрең отырғызады. Бір мезетте аулада қылмыскердің ағасы мен сыбайласы тап бола қалады. Біреуінің қолында мылтығы бар екен, жүгіріп шыққан сол еді. Мылтықтың дауысы естіліп дейді Алмат Хамитов. Достарын құтқармақ ниетпен жүгірген медетке оқ тиді. Жақын клиникалардың бірінде полицейдің өмірін аман сақтап қалу үшін дәрігерлер бар күшін салғанымен амал не? Ажал құрығына іліп кетті. Ақпар алу үшін ғана көршілес ауылға аттанған Медет өзімен қаруында ала шықпапты. Егер тапаншасын ала салғанда, Медетіміз тірі жүрермет депті налиды әріптестері. Ол әке жолын қуыпты. Полициядан зейнеткерлікке шыққан Медеттің әкесі оның 15 жасында шапқыншыны ұстауға көмектескені туралы баяндап берді. Әке артында өрімдей қыздар қалды. Кішкентай құлыншықтары альбомдағы жансыз әке жанарына мейірлене қарайды. Сәби жүректер сағынған болар. Олардың аяулы әкелерінің қаһармандық ерлігі мынау ескерткіш тақтада мәңгіге қашалып жазылды. Дина Төлекова, Игорь Нидерер, хабар. Атырау облысындағы Ақбота балалар үйіне Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамы 10 жылдан астам уақыт тұрақты көмек көрсетіп келеді. Арнай өткізілген қайырымдылық айлығында мұнайшылар ақботалықтарға музыкалық орталық пен үйде көруге арналған кинотеатр сыйға тартыпты. Толығырақ осы өңірдегі тілшіміз Арыстанбек Кенже әңгімелейді. Жан жақ жарақтандырылған бұл бөлме тұрмыстық өмірге бейімдеу орталығы деп аталады. Мұнда балалар музыка тыңдап демалуға түрлі шығармашылық жұмыстармен айналысуға жиналады. Солардың бірі Сергей Крайнов болашақта суретші дизайнер болсам деп армандайды. Ол үшін мұнда барлық жағдай бар, дейді Сергей. Бос уақытында жақсы өткіземіз. Сурет салып, достармен ойнап, компьютерін үйренеміз. Бос уақытында сурет саламыз. Болашақта мен дизайнер боламын. Отандық мұнайшылар жыл сайын балалар үйіне 9,5 миллион теңге бөледі. Ол қаражатқа тәрбиеленушілердің киім кешегі басқа да қажеттіліктер сатып алынады. Сондай ақ Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамының демеуімен жыл сайын балалар жазғы демалыстарын Железноводскідегі сауықтыру лагерінде өткізеді. Ал қыс айларында Алматыдағы Бөбек сауықтыру орталығында, Көкшетаудағы Балдәурен демалыс орындарында тынығып келіп жүр. Бұлар ата-ананың қамқорлығынан шет қалып отырған балалар. Соған қарамастан Қазмұнайгаз өндіру барлау акционерлік қоғамы осы балаларға үнемі әкелік қамқорлық көрсетіп отырғанына жалпы өзіміздің қазақстандық мұнай өндіруші компанияның